Мұхтар Омарханұлы Әуезов халық пен халықты, адам мен адамды теңестіретін бір ғана нәрсе бар. Ол білім деген екен. Енші зияткерлік танымдық сайысында дәл солай. Білімінің арқасында іріктеу кезеңдерінен топ жарған төрттік бүгін жартылай финалда. Армағайын, бұл ұлттық арнадағы бірегей жоба енші зияткерлік танымдық сайысы. Міне осындай озық ойлы талантты да талапты сайыскерлер бүгін жартылай финалда. Солармен жақынырақ танысайық. Ұшқырлығымен дараланып, жартылай финалға сараланатын үздік сайыскерлердің білімі сыналатын кезең де келіп жетті. Жеңімпаз атану оңай болмаса да, олардың жеңіске деген құштарлығы сенімдеріне ешқандай селкеу түсірген емес. Сіздерге қол бұлғап тұрған мына сүйкімді баланың аты Думан. 10 жылдан кейін өзін мекеме басшысы ретінде көргісі келеді. Бас алмай кітап оқып отырған азаматтың аты Ерсұлтан. Ол болашақ астроном. 10 жылдан соң миллиардер болуды көздеп отыр. Бейбарыс. Еуразия ұлттық университетінде тегін білім алып жатқанына мақтанады. Өзін қарапайым ұстауға тырысады. 10 жылдан соң тұлға болып қалыптасуды көздейді. Әсем айдың жасы 16-да. Бұрын модель болғысы келген екен. Қазір қазақ тілі мен әдебиет пәндерін оқиды. 10 жылдан соң сүйікті жар, мейірімді ана және мықты филолог болуды армандайды. Құрметті көрермендер, бірер минут өткен соң білімді жастар дәл осы жерде сайысқа түсетін болады. Бізбен бірге болыңыздар. Еркінов Думан, Сұлтан Пердебай, Бейбарыс Оразгелдиев, Әсемай Хайбулла. Сонымен алғашқы айналым талапай. Бірінші кезең талапай. Талапай кезеңінде әр ойыншыға бір минут ішінде 15 сұрақ қойылады. Ол «я» немесе «жоқ» деп жауап беруі тиіс. Сайыскерлер әр дұрыс жауапқа 10 ұпай еншілейді. Нәтижесінде ең аз ұпай жинаған қатысушы қараша, қалғандары төре мәртебесін иеленеді. Әсемайға бірінші сұрақ мынадай. Абылай хан қазақ хандығының соңғы ханы? Жоқ. Тік бұрышты үш бұрыштың тік бұрышына қарсы жатқан қабырғасы гипотенуза деп аталады. Иә. Дауысты дыбыстардың сөз басында қайталануы арқылы түзілетін көркемдік тәсіл аллитерация деп аталады. Иә. Гольфстрим дүниежүзіндегі ең қуатты жылы ағыс. Иә. Қазақ баласы үшін жусан туған жердің символы. Иә. Нөл натурал санға жатады. Иә. Қорғалжын қорығы Шығыс Қазақстан облысында орналасқан. Жоқ. Максвелл электромагнитті өріс теориясын ұсынған физик. Иә. Қалқанша безде адам ағзасында зат алмасуды реттейтін тироксин гормоны түзіледі. Жоқ. Қозы көрпеш баян сұлу жырындағы Қарабай мен Сарыбайдың тумаған балаларын атастыруы бесік құдалыққа жатады. Жоқ. Костюшка тауы Аустралияның ең биік нүктесі. Иә. Үш күн сақталған қымызды бестігіміз деп атаймыз. Жоқ. Кассиус Клей Мұхаммед Алидің шын аты жөні. Иә. 13 сұрақ оқылды, 11-не дұрыс жауап алдық, демек 110 ұпай бар. Ендігі кезек Бейбарыста. Мұстафа Шоқайдан бұрын Түркістан автономиясының төрағасы Мұхамеджан Тынышбаев болған. Иә. Yeah. Екі нүкте арқылы бір ғана түзу жүргізуге болады. Иә. Yeah. Күнделікті қолданыстан шығып қалған тарихи сөздер диалект деп аталады. Жоқ. Құрама сандар бірге және өзіне ғана бөлінетін сандар. Иә. Yeah. Бұқтырма өзені Қатонқарағай ұлттық бағында орналасқан. Жоқ. Антони ван Левенкук қарапайымдылардың түрін алғаш анықтаған ғалым. Жоқ. Адам құлағы қабылдайтын ең төменгі дыбыс толқынының жиілігі мың герц. Жоқ. Наным сенім бойынша ойсыл қара сиырдың бірі. Жоқ. Экватор ең ұзын параллель. Иә. Yeah. Тұқым қуалаушылықтың негізгі заңдары Грегор Менделдің тәжірибелері негізінде ашылды. Малдың төлдегеннен кейінгі алғашқы сүті уыз деп аталады. Yeah. Миссисипи солтүстік Америкадағы ең суы мол өзен. Иә. Yeah. Зәуреш Аймұханова қазақ қыздарының арасынан шыққан тұңғыш альпинист. Иә. Yeah. 16-шы ғасырда ағылшын корольдігінің ең бағалы өнімі нан болды. Иә. Yeah. 14 сұрақтан 10 дұрыс жауап алдық. 100 ұпай. Ерсұлтанның кезегі.
Мәншүк Мәметова шығыс әйелдер арасынан шыққан тұңғыш кеңес одағының батыры. Иә. Yeah. Лексика, морфология, синтаксис деген екі саладан тұрады. Жоқ. Цифрларының қосындысы 9-ға бөлінетін сандар 3-ке бөлінбейді. Жоқ. Шоқал мұздығы Алагөл қорығында орналасқан. Иә. Yeah. Дерматология тері ауруларын зерттейтін ғылым. Yeah. Бір күн сақталған қымыз тайғымыз деп аталады. Жоқ. Томас Морган тұқым қуалайтын өзгергіштіктегі ұқсас қатарлар заңын ашқан. Жоқ. Тіл адам ағзасындағы ең мықты бұлшық ет. Иә. Yeah. Қобландының тұлпары Тайбурыл, ал ер тарғының тұлпары Байшұбар. Жоқ. Жанартаудың төбесінде пайда болған шұңқыр кратер деп аталады. Иә. Yeah. Алмас тұрмыста медицинада залалсыздандырушы антисептик ретінде қолданылады. Иә. Yeah. Латын тілінен аударғанда градус сөзі баспалдақ және қадам деген мағына береді. Жоқ. Аида Мүслімова шахматтан әйелдер арасынан шыққан тұңғыш спорт шебері. Иә. Yeah. Швеция конституциялық монархиялық мемлекет. Иә. Yeah. 14 сұрақтың 11-іне дұрыс жауап берді. Демек 110 ұпай. Думан, сұрағымыз сізге. Манас жырын алғаш баспаға ұсынған Мұхтар Мағауин. Жоқ. Тіл білімінің жалқы есімдерді зерттейтін саласы аномастика. Жоқ. 60 саны 12-ге бөлінбейді. Жоқ. Линей, коксин, иван, ульба, тау жоталары Барсакелмес қорығында орналасқан. Жоқ. Анатомия ағзаның құрылысы мен пішінін зерттейтін ғылым. Иә. Yeah. Ұзатылған қызға берілетін дүние мүлік жасау деп аталады. Иә. Yeah. Асауға тұсау Шекспирдің туындысы. Жоқ. Мендельдің үшінші заңы тәуелсіз тұқым қуалау деп аталады. Иә. Yeah. Жер шар тәріздес болғандықтан күн сәулелері әркелкі таралады. Иә. Yeah. Халифа Алтай қасиетті Құран кәрімді қазақ тіліне тұңғыш аударған қайраткер. Иә. Yeah. Мұхит суы 0 градуста қатады. Жоқ. Қанның қызыл түйіршіктері лейкоцит деп аталады. Иә. Yeah. Әлжан Жармұхамедов қазақтан шыққан тұңғыш олимпиада чемпионы. Жоқ. Шок терапиясы әдісі алғаш рет 1990 жылы Румынияда қолданылды. Иә. Yeah. Бұл 14-ші сұрақ болатын. 9 дұрыс жауап алды. Демек 90 ұпай Думанның еншісінде. Сонымен ойынымыздың алғашқы талапай айналымы аяқталды. Қорытындыласақ, Әсемай мен Ерсұлтан 110 ұпай жинадыңыздар, бірақ дегенмен уақыт үнемдеу жағынан Әсемай алда келе жатыр, сондықтан сіз бірінші төресіз. Бейбарыста 100 ұпай, сіз үшінші төресіз. Ал 90 ғана ұпай жинай алған Думан әзірше қараша. Алғашқы айналымның нәтижесі осындай, келесі айналым 9 торап. Дайындалыңыздар. Екінші кезең 9 торап. Бұл кезеңде қараша ойында ең жоғары ұпай жинаған төренің қарамағында жалғастырады. 9 торапта 9 түрлі саладан 9 сауал беріледі. Ойыншылар 300 секунд ішінде ұяшықтарды ашып үлгеруі керек. Әр ойыншының ойлануға 7 секунд уақыты бар. Жауап дұрыс болған жағдайда 7 секундтық таймер жаңарып отырады. Әрбір дұрыс жауапқа 10 ұпай еншіледі. Айналым соңында қараша мен төре ұпайы өзгелерден көп болса, қарашаға өзге төренің бірін таңдау құқы беріледі. 9 торап айналымы. Алдымда тұрған Дума мен Әсемайға алғашқы сұрақ. Үстеу қимылдың түрлі белгісін білдіретін сөз табы. Үстеудің мағыналық топтарын атаңыздар. Мезгіл істеу. Тағы. Мекен істеу. Мөлшер істеу. Сан қимыл істеуі. Өзіндік. Мақсат істеу. Себеп істеу. Себеп салдар. Қарсылықта. Енді екі істеу бар. Күшейткіш, қарсылықта. Бағының қылы. Толық сұратыңыз бар ма? Күшейткіш, тежеу, мезгіл, мекен, сын қимыл. Бәрі айтылды мұның. Мезгіл, мекен, сын қимыл. Біреу ғана қалды. Топтау істеу. Осы ғана қалып тұрған еді. Келесі ойыншыға сұрағымыз дайын. Ерсұлтан, Ақорда моңғол шапқыншылығынан кейінгі Қазақстан аумағындағы алғашқы ірі мемлекет.
оның құрамында қыпшақ бірлестігіне енетін, ежелден осы жерді мекен еткен түркі тілді тайпалар болған. Ақордада Орда Ежен, Сартақ, Қоңшы, Баян сынды хандар билік еткен. Ақорданың басқа хандарын атаңыз. Ерден, Мүбәрәк, Орыс, Тоқтамыс. Бейбарыс, кезек сізде. Әбілқайыр, Мүбәрәк. Мүбәрәк айтылды. Уақыт өтті. Орда Ежен. Кезек Әсемай мен Думанда. Сасық Боқа. Сасы Бұға, Ерзен, Мүбәрәк, Шымтай, Орысқан, Құйыршық, Бараққан. Толық жауап осындай болу керек еді. Бейбарыс, кезек өзіңізде. Гидросфера мұхит теңіз құрлық суларының жиынтығынан тұрады. Ол судың үш түрлі агрегат күйінен гидросфераның құрамдас бөліктерінен құралады. Гидросфера бөліктерін атаңыз. Мұхит, көл, теңіз, өзен, мұздықтар. Мүмкін Әсем мен Думан толықтыратын шығар. Жерасты сулары. Бұғаздар. Думан, қосылыңыз. Ерсултан. Артезиан. Еспе сулар. Айтылмаған екі ғана дұрыс жауап қалып отыр. Топырақ ылғалы мен атмосферадағы су. Келесі сұрақ Әсемай мен Думанға. Домбыра екшекті көп пернелі музыкалық аспап. Білесіздер, қазақ үшін домбыраның орны ерекше. Бұл да белгілі. Домбыра бірнеше бөліктен тұрады. Домбыраның шанағы қандай бөлшектерден құралған? Тек. Шанағы қандай бөлшектерден құралған? Ішегі, мойны. Уақыт өтті. Ерсултан. Құлағынан. Бейбарыс, мүмкін сіз білерсіз? Шанағында тесік, тиек. Мұны толық мен оқып берейін. Біле жүргейсіздер. Ернеулік, сулық, көмкерме деп те атайды. Қақпақ, қаушақ, тілше немесе шанақша деп айтуға да болады. Серппе, яғни кергіш, бел ағаш. Ендігі сұрақ Ерсултан сізге. 1930 жылдан бастап футболдан әлем чемпионаттары 4 жыл сайын өткізіліп келеді. Чемпионатқа FIFA-ға мүше елдердің кәсіби не әуесқой футболшыларынан құралған командаларға қатысады. 1930-62 жылдары чемпионат өткен 7 елді атаңыз. Уругвай, Бразилия. Уругвай, Бразилия. Англия, Аргентина, Франция, Италия, Германия. Ұлыбритания, Греция, Жапония. Бейбарыс, айтарыңыз бар ма? Нидерланд, Бразилия, Франция, Италия, Германия. Әсемай, Думан. Қазір. Швеция. Мүмкін. Даня. Жақсы, мен Швейцария мен Чилиді қосар едім. Бейбарыс, дайындалыңыз. Қазақта 7 саны ерекше қастерленеді. Аңыз бойынша Әбу Насыр Әл-Фараби 6 дәріден шипа болмаған соң 7-ші дәріні сұрапты. Қазақ философиялық ойларын осы 7-ге сыйғызған. 7 жоқты атап беріңіз. Таспақада талақ жоқ, Аллада бауыр, Алла
Аспанда тек жоқ. Аспанда тек жоқ. Аққуда, жылқыда өт жоқ. Жылқыда өт жоқ. Таспақада талақ жоқ. Рәсемай, думан тезірек. Аққуда сүт жоқ. Жерде өлшеуі жоқ. Думан, көмектесіңіз. Ерсултан? Аспанда тірек жоқ, жерде өлшеуі жоқ. Аллада бауыр жоқ, құста сүт жоқ, жылқыда өт жоқ, жерде өлшеуі жоқ, аспанда тіреуі жоқ, таста тамыр жоқ, таспақада талақ жоқ. Келесі сұрақ Әсемай мен Думанға. Күн жүйесіндегі жетінші ғаламшар уранды 1781 жылдың 13 наурызында Уильям Гершель анықтаған еді. Телескоппен бақылау нәтижесінде уранның сақиналары мен 6 ірі серігі белгілі болды. Уранның серіктерін атаңыз. Бірде бір сөз айтылған жоқ. Тефея. Титан. Бейбарс. Фобос, Деймос. Уақыт аяқталды. Сонымен Пак, Миранда, Ариэль, Уран, Аберон, Титане. Сонымен 9 торап аяқталды. Думан мен Әсемайда 120 ұпай. Ерсултанда 80 ұпай. Ал Бейбарсты көрсеткен нәтижесі 70 ұпай. Думан сайыскеріміз бүгін қараша болып тұр. Қасыңыздағы төреден бас тартасыз ба? Басқа төреге өтесіз ба? Оны өзіңіз шешуіңіз керек. Бейбарсың қарашаса. Демек, Думан қараша Бейбарстың қарамағына өтем дейді. Қалауыңыз болсын. Ерсултан қарашаға айналды. Келесі айналым Жамбату. Бағдарлама Қазақстан Республикасы Мәдениет және Спорт Министрлігі, тілдерді дамыту және қоғамдық саяси жұмыс комитеті мен Шайсултан Шаяхметов атындағы тілдерді дамытудың республикалық үйлестіру әдістемелік орталығының тапсырысымен дайындалды. Үшінші айналым Жамбату. Аталған айналымда екі төре қарамағындағы қарашамен бірге отырып бір-біріне қарсы ойнайды. Бұл айналымда екі топқа 5-5-тен 10 сұрақ оқылар. Ойыншылар сұраққа бейне экранда көрсетілген суретке жамбыны орналастыру арқылы жауап береді. Әр дұрыс жауап 10 ұпайға дейін. Жамбату айналымының сұрақтары дайын. Әсемай мен Ерсултан, тыңдаңыздар. Бала 40-дан шыққан соң сыйлы, беделді кісілердің ақын шешен батырлардың аттарының әбзелінен өткізетін ырым болған. Сол арқылы бала аттың иесі сияқты абыройлы, қадірлі болады деп ырымдаған. Аттың әбзелін көрсетіңіздер. Селі. Неге? Жоқ, бұл. Нан. Дұрыспа көрелік. Салт бойынша 40-нан шыққан баланы үзеңгіден өткізетін еді. Ендігі кезек Бейбарс пен Думанда. Алдымен актер, содан кейін Глобус театрының жетекшісі. Сол театрдың іргетасын қалаған адам ретінде тарихта қалған атақты жазушы драматург. Көрейік. Ары қарай кеттік. Домбыра пернелерінің музыкалық ноталарға сәйкес қазақша атаулары бар. Мәселен, көсем перне, ля нотасына сәйкес келеді. Сонымен қатар шешем перне, емірелі перне. Ал мысалға до нотасына сәйкес келетін шыңырау пернені сіздер табуларыңыз керек. Екінші пернені таңдадыңыздар. Қате болды жауаптарыңыз. 17-ші пернені біз шыңырау перне деп қазақшалап атаймыз. Сұрақ тоқиық. Қазақтың әдет құрып заңдарын, оның ішінде отбасы неке құқын зерттеп, еңбектер жазған, алаш орданы құруға өлшеусіз үлес қосқан қазақтан шыққан тұңғыш құқықтанушы заңгерді көрсетіңіздер. Сұрақ.
Отбасы неке құқын зерттеп көрейік. Жақып Ақбай фильмнің бүкіл одақтық тұсаукесері 1971 жылы Мәскеу қаласында өтті. 1972 жылы Тбилиси қаласында өткен бүкіл одақтық кинофестивальде үздік көркем шешім номинациясы бойынша жеңімпаз атанды. Бұл қай фильм? Бұл қай фильм? Ең үздік көркем шешім. Жылы. Жақсы көрейік Қыз Жібек фильмі. Келесі сұрақ. Қазақ төрт түлік малды түсіне жасына қарай түрліше атаған. Сонымен қатар мал терісінің жүнінің өзіндік атаулары болған. Мәселен, жабағы, күзем, елтірі. Елтірі туғанына 2-3 ай болған төл терісі. Ол қай малдың терісі екенін көрсетіңіздер. Туғанына 2-3 ай болған төл терісі. Елтірі. Ол қай малдың терісі? Кәнеке көрсетіңіздер. Ал Думанның шешімі дұрыс болды. Әсем айтыңдаңыздар. Балықтың бұл мүшесі денесінің салмағын өзгертіп, су қабаттарына өтуге мүмкіндік береді. Ол кейбір балықтардың тыныс алуына, дыбыс шығаруына да қатысады. Бұл қай мүше? Дастарханнан балық кетпейді ол жақта. Атаңыз мүшесін. Торсылдақ. Торсылдақ. Торсылдақ, дұрыс. Келесі сұрақ уық. Кереге мен шаңырақты ұштастыратын ағаш. Киіз үйдің кеңдігі керегесіне, биіктігі уығына байланысты болады. Уықтың керегеге байланатын доғалай деп аталатын бөлігін табыңыздар. Бір-біріне жалтақ-жалтақ қарайды, қандай шешім шығарды екен көрейік. Доғалай суретте бірінші нөмір. Ал сіздер төртінші нөмірді көрсетіп тұрсыздар. Ендігі кезек Әсемай мен Ерсұлтанда Естай ақынмен кездесіп, Хорлық айын атты драмалық поэма жазған ақынды көрсетіңіз. Естай ақынмен кім кездеседі? Қасым Аманжолов. Соңғы сұрақ. Ежелгі үндістер бұл өсімдікті қасиетті санаған. Оны Еуропаға Христофор Колумба келген, ал Ресейге бірінші Петр кезінде жетті. Бұл қай өсімдік? Осымен жамбату айналымы аяқталды. Нәтиже қандай екен көрелік. Екі жұп дөп түсті. Онда он. Осы нәтижемен келесі айналымға өтеміз. Соңғы айналым олжа. Төртінші айналым. Олжа. Бұл айналымда қойылған 9 сұраққа Алпан алғашқы болып жауап беруге құқылы және әрбір дұрыс жауапқа 50 ұпай еншілей. Ал өзге ойыншылардың 3 сұраққа бірінші болып жауап беру мүмкіндігі бар. Төре сұраққа бірінші әрі дұрыс жауап берсе 100 ұпай иемденеді. Қарашалар болса 80 ұпай алады. Ал жауап бұрыс болған жағдайда жауап беру құқығы мәртебелеріне қарай келесі ойыншыларға өтеді. Бұл ретте үшінші жауап берген ойыншы 40, төртіншісі 30 ұпай еншілейді. Енші зияткерлік танымдық сайысының жартылай финалы. Соңғы айналым олжа. Олжа айналымын бастамас бұрын, қымбатты сайыскерлер, мәртебелеріңізді анықтап алайық. Маған қарама-қарсы тұрған сайыскер Бейбарыс, енді Алпан. Маңғыстау өңірінің қызы Әсемай Төре. Ерсұлтан Қараша Думан, екінші Қараша. Алғашқы сұрақ кино сұрақ. Экранға назар аударыңыздар. Бәрі мұнда қараңдар. Ауылымыздың атымтай жомарт атанған Рахымжан ағаның ұлы Қасым Мырза бүгінгі тойға өз қолынан бәйге тігіп отыр. Қане бағын сынап көретін қайсың барсың? Әне бір жігіт! Міне, мына жігіт! Бар, бар, тұрма!
Режиссер Ахан Сатаевтың 2013 жылы түсірген «Жаужүрек мың бала» фильмінде Рахымжанның ұлы Қасым Наурыз тойда жеңіп шыққан балуанға қандай сыйлық береді? Бейбарыс. Зерлі жағалы шапан. Зерлі шапан. Балуанды жыққан жігіттің иығына алтын зерлі шапан жабылады. Ой, жігіт. Алтын зерлі шапан. Дұрыс. Келесі сұрақ, бейне сұрақ, тағы да экранға қараңыздар. Әйгілі жиһангез және саудагер Христофор Колумб 1502 жылы 9 мамырда өзінің мұхиттың арғы жағындағы 4-ші саяхатын аттанады. Оның шағын 3 кемесінде 150 адам болды. Колумб 66 жасында 4-ші саяхатында денсаулығы сыр берсе де амалсыздан бастаған жұмысын аяқтау үшін шықты. Осы саяхат барысында ол белгісіз аралға тап болады. Сол аралдың жергілікті тұрғындары өздерін уэтерлар деп атап келген. Ал Колумб болса, олардың тағып жүрген бағалы алтын бұйымдарына қарап, алтын жағалаудың тұрғындары деген атау берді. Аралға испандықтардың қоныс аударуы 1530 жылдан бастау алады. Бұл қазіргі қай мемлекет? Бейбарыс, бірінші, сіз жауап бересіз. Фолкленд аралы. Ол аралды мекендеген адамдар өздерін уэталардың атаған. Ал испандықтар аралға 16 ғасырда келген. Ерсултан, не дейсіз? Барбадос. Барбадос. Думан? Куба. Куба? Әсемай? Колумбия. Колумбия? Бұл да дұрыс жауап емес. Дұрыс жауап? Коста-Рика. Ержан Әлібекұлы, тыңдаңыздар, танымал тұлғадан сұрақ. Талантты журналистер мен сапалы медиа жобаларға қолдау көрсету мақсатында 2017 жылдан бастап берілетін интернет, баспа және радио саласына арналған сыйлық қалай аталады? Думан, бірінші. Бұл дарын сыйлығы деп ойлаймын. Дарын емес. Дарын көптен бері беріліп келе жатқан сыйлықтардың бірі, ал бұл сыйлық 2017 жылы тағайындалған болатын. Әсемай, не айтасыз? Жауап жоқ. Жауап жоқ. Ерсултан? Алтын қалам. Жоқ. Жауабын көрейік. Үркер сыйлығы. Біле жүріңіздер. Фото сұрақ. Экранға назар салыңыздар. Торсық, түйе, бұғы, өгіздің мойын терісінен жасалатын қымыз, шұбат, іркіт құюға арналған ыдыс. Оны қазақ, қырғыз, түркмен, қарақалпақ халықтары пайдаланған. Торсық не себепті мүйіз пішінді болып жасалады? Бейбарыс, бірінші. Оны ашыған күйінде құятын болса, ол жолда, ол мүлдем күшіне еніп кетеді. Сол себепті де оны сүт күйінде құйып, шайқалған кезде ол... Екі жаққа иілген мүйізінің бұрышына қымыз сақталып қалады. Оны қанша жуса да кетпейді. Биенің сүтін құйып қойса болды, қымыздың өзі аштып тұрады. Толық жауап осы. Бейне сұраққа көшейік. Қарқаралы қаласында орналасқан ағаштан қиып салынған діни ғимарат 1851 жылы салынып біткен. Мешіт салу жөнінде 1847 жылы аға Сұлтан Құсбек Тәукеұлы мөрін басып, 16 болыс басшылары қол қойып, мешіт салу туралы қағазды жергілікті уәкілетті органға тапсырған. Осылайша мешіт жанынан медресе, шәкірттер үшін жатақ, молдалар үйі бой көтерді. Ол Қарқаралы округінде ислам дінін уағыздауға, балалардың хаттанып сауат ашу көп қызмет еткен. Мешіт өткен ғасырдың 30-шы жылдары ислам дінін қудалаған кеңестік идеологияның салдарынан жабылып, ғимарат тозып кеткен. Арада 60 жылдай уақыт өткен соң тек 1990 жылдары жоғарғы кеңес депутаты Тайыр Мансұров және сол кездегі Қарқаралы ауданын басқарған Төлебай Шақарбаев, Әбен Рахымжанов тәрізді азаматтардың арқасында қайтадан қалпына келтірілді. Бұл қай мешіт? Бейбарыс. Құнанбай мешіті. Қарқаралыдағы Құнанбай мешіті. Қазір музыкалық сұрақ, күй тыңдайық.
Жаңа ғана тыңдаған күйлеріңізді Дина Нұрпейісова Ұлы Отан соғысына аттанған төрт ұлына арнап шығарған еді. Күйдің аты? Айырылған. Дұрыс емес. Думан? Айтарыңыз бар ма? Әсемай? Аназары. Ерсұлтан? Олар. Ана бұйрығы. Кезекте бейне сұрақ. Әлеуметтік топтардың қазақ қоғамында бар екендігіне Шоқан Уәлиханов өз еңбектерінде талай рет тоқталды. Мына хатында Алатау қырғыздары өздерін жай қырғыз деп қана атаған. Тек қазақтар ғана оларды ақ не қара қалмақ деп атайды. Кейбір аңыз деректер бойынша қырғыз қайсақтар екі түрлі нәсілден таралады. Бірі күн нұрынан жаралған асыл текті ақ сүйектер, екіншісі құдайы тобасы жоқ, басы жұмыр пендеден туған құл құтандар деген қара халық дейді. Бұл ойларды Шоқан Уәлиханов кімге жазған хатында айтқан? Бейбарыс. Жолдасы Потанинге. Әсемай. Достоевский. Достоевский, дұрыс. Келес сұрақ, пазл сұрақ. Экранға назар аударыңыздар. Сұңқар тәрізділер отрядына жататын құс Маңғыстау мен Сарыарқаның таулы өңірлерінде көп кездеседі. Саятшылар қырандарын жылауылының тегі, тілегеннің тегі, сең-сең, қара сұңқардың тегі деп атайды. Ешқашан шаршамайтын, қанша салса да ұша беретін жыртқыш құсты табыңыз. Бейбарыс, айта қойыңыз. Қаршыға. Солай делік мақұл, Ерсұлтан. Лар. Думан. Лашын. Бұл да қате, Әсемай, Маңғыстау өңірінде ұшатын құс. Қызғыш құс. Жоқ. Жауабын көрейік. Ителгі. Соңғы сұрақ, көрініс. Өшкенде жол қайдаймын, аху, ала менен. Алыңа баруш едім ей. Дала менен, әрі-дашы, әрі-дашым, ай. Қайда жүр екен? Әбден кешікті ғой. Әлде, айнып қалды ма? Ризатлы қат жазамын, аху қалқам саған. Самарқа осы күнде көңілім шабан. Әрі-дашы, әрі-дашым, ай. Жеңгесі де жоқ, өзі де жоқ. Жазым болмасы етті. Ау, жігітім ау. Қалайсың? Ой, жеңеше. Алып шып, әрен жеттім ау. Ой, жеңеше, әбден кешіктірдіңіз ғой. Ой, өзімнің де дегбірім қалмады. Не болды енді? Тым құрғанда айтып өлтіріңізші. Барсам жоқ екен. Айтып едім келем деді. Келмегені, келгені ғой. Келмесе, келер еді. Ой, не деп кеттіңіз? Асықпай дұрыстап түсіндіріңізші. Сонымен қыздың жеңгесінің сөзі жаңылтпаш сияқты болып кетті. Ол кісі не деді? Бейбарыс? Бұл жерде ол үй үлкендерінің келіп қалған тұспалдап білдіріп тұр деп ойлаймын. Яғни үйінде анасы не әкесінің болған өзінің жеңгесін жіберу арқылы хабар беріп тұр. Көрейік. Қыздың үйіне барып едім, әке шешесі жоқ екен. Сәлеміңді айтып едім, қыз келем деді. Қыздың келмегені, әке шешесін келгені ғой. Әке шешесі келмесе, қыз келер еді. Дұрыс, Бейбарыс. Осымен қадірлі ағайын, соңғы айналым олжа аяқталды. Сонымен бүгінгі енші зияткерлік танымдық сайысының жартылай финалы аяқталды. Нәтиже қандай? Бейбарыста 200 ұпай. Әсемай 100 ұпай еншіледі. Ерсұлтан мен Думанда өкінішке қарай ұпай жоқ. Нөл. Думан, бұған дейінгі ойында өте жақсы нәтиже көрсеттіңіз. Шаршап қалдыңыз ба, не болды?
Бірінші айналымда қараша болғаннан кейін өзім жеңбесем де біреу, яғни Бибарыс жеңсін деп тілегім келді. Бибарысқа сәттілік тілеймін. Осыдан алдыда тағы да жеңістерге жете берсін. Көптен көп алғыс айтам, ал Бейбарысты ортаға шақырамын. Ақтық мәреге жолдама алып тұрған Бейбарысқа қошемет көрсетейік. Білімдінің еншісін біз бердік. Өмірдегі еншіден сіз құр қалмаңыз деп бүгінгі бағдарламаны аяқтаймын. Аман сау болыңыздар. Көріскенше.